Арага бирер минуттар салып өздеріңізбен қайта жүздесіп отырмыз. Жетісу арнасы келеферінде Жетісу облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Шалқар Нұрмұхамбет, Сурдырмада Дәурен Әбдіресі. Облыстың 2023-2025 жылдарға арналған бюджеті мен өңір басшысының халықпен кездесуі. Аталған мәселелер бүгін Жетісу облыстық мәслихатының кезектен тыс 5-ші сессиясының отырысында қаралды. Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысына сәйкес облыс бюджетіне республикадан қосымша 5,2 миллиард теңге трансферттер бөлінді. Аталған сомма 13 бағыт бойынша игерілмек. Атап айтсақ, денсаулық сақтау саласына 172 миллион, білім беру саласына 474 миллион, жұмыспен қамту мәселелері бойынша азаматтарды әлеуметтік қолдауды қамтамасыз етуге 69 миллион теңге сомасында бөлінді. Бұның ішінде басқару органдары бойынша ағымдағы жылдарға қосымша 332 миллион теңге бағыттау жоспарланып отыр. Оның ең үлкен сомасы 220 миллион теңге бұл әкімдер сайлауын ұйымдастыруға бағытталатын болады. Кербұлақ және Сарқан аудандарының әкімдерін сайлауға 197 миллион теңге көзделіп отыр. Бұдан бөлек инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым нысандарына құқық белгілейтін құжаттарды дайындауға 82 миллион теңге бөлінді. Республикадан қосымша берілген қаражат мәдениет саласына да бағытталған 159 миллион теңге бөлініпті. Оған 4 мәдени ошақ пен аудан қалалардағы музей, театрлардың құрылысы және күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық функционалдығы бойынша шығыстар көлемі 1 миллиард 231 миллион теңгені құрады. Оның ішінде Ақсу ауданында Жансүгір ауылында жүріп жатқан арық желісін орналастыру жұмысына біз 200 миллион теңге бағыттаймыз. Сонымен қатар Ақсу ауданында жер учаскелері шекарасын белгілеуге 27 миллион теңге, Матай ауылындағы көше жарығын орнатуға 31 миллион теңге, Жансүгір ауылында үш көппәтерлі ескі тұрғын үй бұзуға 5 миллион, Жансүгір ауылында су бұру жүйесіне жөндеу жұмыстары жүргізуге 25 миллион, Қапал ауылында сумен жабдықтау жүйесін ағымдағы жөндеуге 33,7 миллион теңге, Алакөл ауданы Шарал қаласы әуез көшесінің жылу трассасын ағымдағы жөндеуге 117 миллион теңге. 2 сағатқа созылған сессия отырысында әлеуметтің әлеуетін арттыруға жұмсалатын қаражатты жік-жіктеп депутаттар назарына ұсынылды. Жомарт Әмірханов бөлінген әр тиынды тиімді пайдаланып жоспарға сай жұмсалуын жеткізді. Негізгі бағыттарының бірі білім саласы, денсаулық саласы, ауыл шаруашылығы, басқа да мәселелер. Күн тәртібіне сәйкес көтерілген екінші мәселе облыс басшысының жергілікті халықпен кездесуі. Президент пәрменіне сәйкес облыс әкімдері жылына екі рет аудан қала тұрғындарымен жүздесуі тиіс. Бірінші жартыжылдықтың қорытындысы бойынша тұрғындар көтерген мәселелер назарға алынды, дені шешімін тапты. Бұл жерде халықтың көтеретіні елдің әлеуметтік мәселесі. Ауылдың суы, жылуы, мектептің мәселесі, құрылысы, күрделі жөндеу жұмыстары, газ мәселесі. Сондықтан да бұл мәселелер кезең-кезеңменен шешіліп отырғаннан кейін қазір сұрақтар да азайып жатыр. Өңір басшысының ендігі кездесуі Алакөл ауданында болады. Осылайша бүгінгі жиында облыс әкімінің аудан қала тұрғындарымен жүздесу күнтізбесі бекітілді. Шалқар Нұрмұхамбет, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ауыл халқының жағдайын жақсарту басты назарда. Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты Айдарбек Ходжаназаров Жетісуға іссапармен келді. Мақсаты ел жағдайымен танысу, өзекті мәселелерін анықтау. Сапар барысында кәсіпкерлермен кездесіп, Ескелді ауданындағы қожалықтардың жұмысымен танысты. Өңірге 4 мәрте іссапармен келген мәжіліс депутаты алдымен жетісулық кәсіпкерлермен кездесті. Басқосуда әлеуметтік маңызы бар тақырыптарға баса назар аударды. Атап айтсақ, медициналық сақтандыруды төлеу, әйел құқығын қорғау, атаулы әлеуметтік көмек ала алмай жүрген тұрғындардың мәселесін көтерді. Кәсіпкерлермен кездестік, Атамекен палатасында әкім облысымен кездестік, бірқатар сұрақтар көтерілді. Осы келешекте осы облыста болатын жобалар, инвестициялық жобалар, одан басқа қандай енді инфрақұрылымды жобалар
іске асырылатын соның барлығын облыс әкімі айтып берді. Халық қалаулысы аймақтағы ірі шаруашылықтың бірі Хиниченко қожалығының жұмысымен танысты. Биыл 4000 гектар егіс алқабының 680-ніне қант қызылшасы себілді. Қолайсыз ауа райына қарамастан, әр гектардан 600 тонна өнім алу көзделіп отыр. Айта кетейік, аталмыш қожалық 70 жылдан аса тәтті түбір өсірумен айналысады. Очень хорошие условия, благодаря тому, что были повышены субсидии. Биылғы жыл табысты болды, субсидиялар көтерілді. Биыл бір келіні 40 теңгеден санаймыз. Бұл жақсы баға деп санаймын. Өнім көңілдегідей шықса, табыста жақса, оның барлығы күзде белгілі болады. Қолайсыздық тудырған кездерде болды. Бірақ біз биыл өнімді молынан аламыз деген ойдамын. Дегенмен салаға қатысты шешуін таппаған сұрақтар да бар. Мәселен, кадр тапшылығы. Аймақта зоотехниктер мен гидроинженерлер тапшы. Жастардың көбісі ауылға қарағанда қалада тұрғанды жөн көреді. Сондықтан аталған мамандыққа ешкімнің барғысы жоқ. Сол себепті жас маман дайындауды қолға алып, оларды тегін оқыту жолдарын қарастыру керек дейді депутат. Ұзақ мерзімді несиелердің және төмен пайызды несиелердің қолжетімділігі. Бұл да үлкен мәселе біз үшін. Осы мәселелердің барлығын талқылап, қазір бірнеше шешім ұсынылды Александр Викторовичпен. Мысалға, түлектердің университеттен шыққан кезде 5 жыл міндетті түрде сол өзінің мамандығы бойынша барып ауылға жұмыс істеу. Осындай талапты біз заңға енгізгізім келеді. Сапар соңында депутат Кербұлақ ауданындағы Жоламан ауылының тұрғындарымен кездесті. Айдарбек Хожаназаров көтерілген сұрақтар мәжілісте қаралатынын айтты. Бірінші кезекте ауыл халқының өмір сүру деңгейін жақсартуға ден қоймақ. Камила Тынштай, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Ауыл аманаты жобасының шарттары жеңілдеді. Енді азаматтар бизнес жоспарсыз өтініш бере алады. Бұл 1 тамыздан бастап жүзеге аспақ. Жетісу облысында бағдарлама қарқынды түрде жұмыс істеп келеді. Бүгінде 10 адам жеңілдетілген 2,5% несиеге қол жеткізіпті. Ауыл аманаты жобасы мал басын көбейтіп, жеке кәсіп бастағысы келетіндерге керемет мүмкіндік. Осындай мүмкіндікке қол жеткізуді көздегеннің бірі Мәриям Даштан. Айтубей ауылдық округіне қарасты Көктерек ауылының тұрғыны. 58 жастағы кейуана ірі қара өсіруді мақсат етіп отыр. Баспанасын кепілдікке қойып, жеңілдетілген пайызбен несие алыпты. Ауылға келіп отырған тиімділік болғасын, мал алып, бизнес жасап, кішкене дамуды ойладық, сондықтан өтініш бердім. Осы бағдарламамен беріліп жатқан қаражат халыққа өте тиімді. Әрі көтеру негізінде өте жақсы болды. Мәриям секілді отбасылық кәсіп ашып өркендеткісі келген жанның бірі Қали Мәден. Ауылдан тұшпара цехын ашуды көздейді. Жастайынан түрлі асханаларда жұмыс істеп, ас әзірлеудің қыр-сырын меңгеріп алғанын айтады. Осы жылдар ішінде қос келініне де үйретіпті. Бизнес жоспар бойынша біз бар ғой, ашқан ашпақшымыз. Сол балалар соны дамытып, қашан елдің қолын істейді, енді сол игілігімізге жаратайық деп жатырмыз енді. Оған рахмет ин алла. Облыста алғаш болып несиеге Айтубей ауылдық округінің 32 азаматы өтінім берген. Оның 9-ы негізгі қаражатқа қол жеткізіп отыр. Ал қалған 23 тұрғынның жобасы қаралып жатыр. Кәсіп бастағысы келетіндердің дені мал шаруашылығын дамытуды жоспарлайды. Оған өңірдің климаты да қолайлы. Әкімдік тарапынан бүгінгі таңда барлық несие алып алам деп ниет білдірген тұрғындарға біз жан жақты көмегімізді тигізіп отырмыз және тигіземіз де болашақта. Олан жаңа құжаттарын сараптап, жинақтап, өткізгенге дейін бәрін сараптап отырмыз біз. Аталмыш бағдарлама президент пәрменімен 2019 жылдан бері іске асып жатыр. Оған қазынадан 3,2 миллиард теңге қаржы қарастырылған. Қатысуға облыстағы 10 аудан тұрғындарының мүмкіндігі бар. Тек Талдықорған мен Текелі қалаларынан халқы жобаға өтініш бере алмайды. Айта кетейік, азаматтардың сұрауы бойынша бағдарламаның кей тұстарына өзгертулерді енгізіпті. Құжаттар тізбесіндегі басты құжаттың бірі бизнес жоба болып саналатын. Ол өте қиын. Жасағанға, неткенге кейбір адамдар өздері жасай алмай, қосымша қаражат есебінен өздері шығынданатын. Сол себептен сондай нені алып тастау мақсатында қазір кезде жаңа қағинада құжаттар тізбесінен бұл құжат мүлдем алынып тасталды. Жалпы облыста ауыл аманаты жобасына қатысуға 272 өтініш келіп түскен. Мамандар бірнеше мәрте сүзгіден өткізіп, құжаттарды мақұлдайды. Жеңілдетілген несие мал, құс шаруашылығы мен жер телімдерін тиімді пайдаланғысы келетіндерге беріледі. Диана Тұрлыбек, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан.
Жасыратыны жоқ, қазір қалалар көркейіп өсіп жатқанмен ауылдар артта келеді. Ал ауыл мен қала деген таразының табағы секілді теңестіріп ұстамаса болмайды. Сондықтан президент пәрменімен ауыл тұрғындарының әл-ауқатын жақсартып, әлеуметтік мәселелерін жедел шешу үшін ауыл аманаты жобасы іске қосылды. Бағдарламаның басты ерекшелігі берілетін несиенің пайызы төмен, небәрі 2,5%. Биыл бағдарлама аясында Жетісу облысына 3 миллиард 202 миллион теңге бөлінді. Жоспар бойынша 581 шағын несие беріледі. Алайда ауыл аманатының артықшылығын ауылдағылар әлі біле бермейді. Насихатын арттырудың жолдары Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы ұйымдастырған басқосуда талқыланды. Жиынға бақ өкілдері мен қоғам белсенділері қатысты. Жобаның тиімділігін халыққа жеткізу бойынша әркім өз ойын айтып, пікірімен бөлісті. Несиенің 8 миллионнан бастап 27 миллионға дейін несие ала алады. Якорный хозяйство, кооперативный хозяйство аша алады. Мал шаруашылығына арналған несиелер, ұсақ несиелер. Каникулярный период бар дейміз. 8 жылға дейін соза аламыз несие қайтару уақытын. Негізгі мақсат осы арқылы халықтағы жұмыссыздықты азайту. Өңірімізде жыл басынан бері 4174 литр алкоголь өнімінің заңсыз айналымы анықталды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,5 есеге көп. Сол сияқты 2,5 миллион данадан аса темекі және 38 тонна мұнай өнімдерінің заңсыз сатылымы әшкереленген. Қосымша салықтан жалтарғысы келгендер кәсіпкерлерге жарияланған мораторийді сылтау ете отырып, осындай заңсыздыққа барған. Енді бұл әрекеттеріне тосқауыл қойылмақ. Аймақта акцизделетін өнімдердің заңсыз айналымын анықтау және жолын кесу бойынша қандай шаралар атқарылып жатыр, бұл туралы облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері журналистерге арналған баспасөз мәслихатында айтты. Мамандардың айтуынша, мұндай шымысқы әрекет мемлекетке және заңға бағынатын бизнес субъектілеріне айтарлықтай зиян келтіреді. Сонымен тұтынушының денсаулығына да қауіп төндіруі мүмкін. Брифингте акциз салығының ерекшелігі, қойылатын талап пен тәртіп түсіндірілді. Бүгінгі таңдағы маңызды мәселенің бірі және көп шағым түсетіні акцизделетін өнімдердің заңсыз айналымы. Енді кіші және шағым бизнеске қатысты заңға өзгертулер енгізілді. Егер адам заң бұзушылық жайлы өзінің нақты дәлелдерімен келетін болса, онда шағын кәсіпкерлікке тексеріс жүргізуге мүмкіндік бар. Енді елге өткен жылдың бірінші қыркүйегіне дейінгі әкелінген автокөліктер уақытша 5 жылға тіркеле алады. Сол мерзім ішінде 200 мың теңге көлемінде алым төлеп заңдастырады. Осылайша азаматтарға туындаған заңды мәселелерін шешуге уақыт беріледі. Бүгінде облыста 1270 адам көліктерін тіркеуге ниет білдіріпті, оның 375-і сәтті аяқталған. Бұл туралы облыстық полиция департаменті әкімшілік полиция басқармасының бастығы журналистермен кездесуінде мәлімдеді. Заңдастыру үшін алдымен тіркеу тізіміне көлік құралының иесі автокөліктің ВИН кодын растайтын құжат өткізеді. Кейін электрондық портал арқылы көлікті тіркеуге өтінім береді. Тексеру нәтижелері оң болған жағдайда автокөлік иесі электрондық кезең бойынша мемлекеттік корпорация қызметкеріне автокөлікті тіркеу құжаттарын жолдайды. Уақытша тіркеу басталды. Уақытша тіркеуге ең алғаш адамдар кеп бізге әкімшілік полиция басқармасына кеңсеге өтінім қалдыру керек. Және өтініммен бірге ол төлқұжаттардың ішіне ол жеке куәлігі, көлік құралын тіркелу куәлігін, және де бірінші 42 дейін ал келінген төлқұжат болу қажет, ол сақтандыру полисі болсын, және де жаңағы таможнидан алып келінген құжат болса да анықтамасы болса болатын. Өзбекстанда биыл су үнемдеуге бағытталған арнайы кодекс қабылданады. Ал Грузияда роботтар енді дәріханаларда қызмет етеді. Кезек жаған жаңалықтарында.
Өзбекстанда быйыл суу үнемдөөгө бактылган арнайы кодекс кабылданат. Кужат жобасы заң чыгарушу органда кызуу талкууланып жатыр. Көршүмүз Орталык Азиядагы эң ири суу тутунуучу. Дарыядан келетин тиршилик нэрнин мол мөлшерин ауыл чарбачылыгына пайдаланат. Агро өнүмдөрдүн ичинде макта алкаптарынын үлөсү әлі де болса басым. Мемлекет башчылыгы элдин туризм саласынан түсөтүн табыс артса, ак алтын эгүү токтотунун жеткизди. Алайда бул миндет 2030 жылга карай орундалуу мүмкүн. Казирдин өзүндө Сырдарья менен Амудария бассейнинде суу ресурсу жеткиликсиз. Алашапанда агайын суармалы жердин 25%-ын үнөмдөө технологиясына көчүргөн. Фермерлерге бюджеттен кошумча субсидия берилетин болот. Эре тиршилик нерин ретсиз пайдаланууга тыйым салынды. Суу кодекси кабылданса, бул иске кадагалау катаң түрдө жүргүзүлөт. Грузияда роботтар енді дәріханаларда қызмет етеді. Жасанды интеллектке негізделген бағдарлама неміс серіктестерімен бірге іске асырылып жатыр. Олар қажетті дәріні тауып, сөрелерді реттеп отыруға фармацевттер үшін таптырмас көмекші екен. Жылдам, нақты және қатесіз. Мамандар Тбилиси дәріханаларындағы роботтардың жұмысын осылай бағалайды. Бұл жалпы Кавказ аймағында қолға алынған алғашқы жоба. Фармацевт сатып алушының тапсырысын қабылдап, роботқа электрон жүйесі бойынша тапсырма береді. Осы пәрменді құп алған Құлтемір ақпарат өзің деп дәрдәрмекті тамстайды. Робот фармацевттердің жұмысын едәуір жеңілдетті. Ол адамның жылдам және дәрінің мөлшерімен жарамдылық мерзімі бойынша ешқашан қателеспейді. Фармацевт дәріні сөрелерден іздеп әуре болмайды. Үндістанда қызанақ бағасы шарықтап кетті. Көкөніс құны қысқа уақыт ішінде 500%-ға өсіп кеткен. Бұрын бір келсе 85 центтен сатылған қызанақ енді 3 доллардан саудаланып жатыр. Бірақ мұндай бағаны қарапайым халықтың қалтасы көтермейді. Сондықтан көбі одан бас тартуға мәжбүр. Жергілікті мейрамхана мен асханаларда көкөністің осы түрін тағамға қосудан бас тарта бастаған. Үндістанда қызанақтың күрт қымбаттауына ауа райы қолайсыздығы себеп. Соның салдарынан егістік алқаптарда өнім аз шыққан. Топтаманы ғалан тұрақ параттармен дайындаған Диана Тұрлыбек, Камилат Тыныштай, Жетісу телеарнасы. Облыста жол көлік оқиғалар жиіледі. Жыл басынан бері 238 заң бұзушылық тіркелген. Бұл туралы облысы полиция департаментінің бастығы Қайсар Мұхмет мәлімдеді. Салдарынан 350-ге жуық адам түрлі жарақат алып, 70-і көз жұмған. Сондай-ақ ішімдік ішіп алып көлікке отыратындар да азаймай тұр. Мәселен, биылдың өзінде 278 жүргізуші мас күйінде көлік жүргізген. Тәртіп сақшыларының айтуынша, соңғы уақытта көлік апаты әсіресе Алакөл, Балқаш көліне бағытталған тас жолдарда көбейген. Туристердің демалыс орындарына ағылуы кептеліс туғызған. Бұдан бөлек сала мамандары электросамокат, мотоцикл мінетін жеткіншектерге шектеу қойылатынын хабарлады. Ауыл жерлерде көп пайдаланып отыр ғой қазір. Көп елдер жаңағы мал бағуға, жаңағы әртүрлі бір жаңағы ауылдың шетіне шығып келуге мотоны қолданып жатады. Соның ішінде жаңағы өздерінің балаларына да мотоны беріп қойып жатады. Енді халыққа тағы да бір ескертіп кетеді. Мотоны да бұл көліктің бір түріне жатуына байланысты тек қана жүргізуші куәлігі бар адамдар ғана басқару керек. Бүгінге келіскен ақпараттар легосы. Жақсы күндерде жағымды жаңалықтармен жолыққанша аман сау болыңыздар.